Сізге қызық әңгіме айтып берсем бе деп едім. Ол көп адамның өмірін өзгертіп келеді. Бұл біреу ойынан шығара салған әңгіме емес. Құдайдың сөзінен алынған әңгіме. Сондықтан бұл әңгіме шынайы және сенімді. Бір ғана Құдай тағала бар. Ол жаратқан ие. Жаратқан ие, ізгі әрі данышпан. Ол кез келген тіршілік иесінен әлде қайда құдіретті. Ол әуел баста, әлі ештеңе жаратылмай тұрған кезде ақ бар болған. Құдай е әлемді жаратқанда тек қана бұйрық берді. Сонда бәрі пайда болды. Ол аспан мен жердегінің бәрін жаратты. Құдай көзге көрінбейтін періштелерді де жаратты. Періштелер көкте Құдайды мадақтап, оған қызмет ететін пәк таза рухтар. Құдай көзге көрінетін барлық нәрсені, мысалы күн, ай, жұлдыздарды, жер шарын, өсімдіктер мен жануарларды да жаратты. Ақырында Құдай е өзіне рухани жағынан ұқсас етіп еркек пен әйелді жаратты. Құдай е барлығын жаратқаннан кейін тамаша деді. Құдай е еркек пен әйелге өмір сүру үшін ғажайып бақ дайындады. Екеуі күнде Құдаймен бірге серуендеп, онымен және бір-бірімен тамаша қарым-қатынаста болды. Құдай е оларға бақты күтіп бағуды сеніп тапсырды. Олар сол бақта рахат өмір сүрді. Құдай е оларға мына бұйрықты берді. Сендер бақтағы барлық ағаштардың жемісін жей аласыңдар, бірақ бақтың ортасындағы бір ағаштың жемісін жеулеріңе болмайды. Егер оның жемісін жесеңдер, онда өлесіңдер. Еркек пен әйелдің Құдаймен және бір-бірімен қарым-қатынастары мінсіз болды. Құдай бәрімізді өзімен және бір-бірімізбен жақсы қарым-қатынаста болсын деп жаратқан. Еркек пен әйел Құдаймен және өзара тамаша қарым-қатынаста болды. Бірақ Құдайдың періштелерді де жаратқаны есіңізде ме? Періштелердің біреуі мен-менсіп кетті. Ол Құдай сияқты болғысы келді, және басқа періштелердің Құдайға емес, өзіне табынғанын қалады. Алайда табынуға тек Құдай ғана лайықты. Сондықтан Құдай осы бағынбай кеткен періштені көктен қуып жіберді. Ол періштені шайтан деп атаймыз. Құдай шайтанға ерген періштелердің бәрін де көктен қуды. Олар жындар, яғни арам рухтар. Бір күні шайтан әйелді тыйым салынған ағаштың жемісін жеуге азғырды. Ол, Құдай сендерге бақтағы еш бір ағаштың жемісін жемеңдер деп шынымен айтты ма? Деп сұрады. Әйел, жоқ, бізге әр ағаштың жемісін жеуге болады, бірақ бақтың ортасындағы ағаштың жемісін жесек, немесе оған тисек, онда өлеміз, деді. Бірақ шайтан оған жоқ, өлмейсіңдер, қайта Құдай сияқты боласыңдар, деді. Әйел шайтанды тыңдап, жемісті жеп көрді. Сосын оны күйеуіне берді, ол да жеді. Осылай екеуі де күнә жасады. Күнә дегеніміз Құдайдың айтқанына мойынсынбау. Құдай ие әділ әрі киелі. Біз оған мойынсынбасақ, ол бізді жазалауға тиіс. Сондықтан Құдай еркек пен әйелді бақтан қуып шықты, және олардың Құдаймен қарым-қатынасы бұзылды. Бәрімізде сол еркек пен әйел сияқты күнә жасағанбыз.
содан Кудай менен карым-катынасыбыз бузулган. Мунун салдары өлгөн соң тозакта жазалану. Сондуктан биз Кудай менен ол бастапкыдан бери калаган жаксы карым-катынаста өмүр сүрө алмай келебиз. Ондан эстеуге болот. Вакыт өтө жер бетинде адамдар саны көбөйдү. Бәрі күнә жасаған болса да, Кудай оларды әлі де қатты жақсы көріп, өзімен қарым-қатынаста болуларын қалады. Кудай өзінің пайғамбары Мұса арқылы адамдарға 10 өсиет берді. Кудайдың мінсіз, киелі екенін ұмытпайық. Сондықтан онымен байланыста болу үшін біз де мінсіз, киелі болуымыз керек. 10 өсиет арқылы адамдар Кудай мен және бір-бірімен дұрыс қатынаста болуды үйрене алды. Өсиеттердің кейбіреулері мынадай. Жалған тәңірлерге табынба. Олардың бейнелерін жасама. Атаңды сыйла. Өтірік айтпа. Ұрлық жасама. Кісі өлтірме. Басқаның иелігіне сұқтанба. Неке адалдығын бұзба. Бірақ ешкім осы өсиеттердің бәрін толықтай орындай алмады. Адам күнә жасаған болса, ол Құдай алдында күнәсін мойындап, оның жазасынан арылтатын құрбандық шалуға тиіс болды. Осылайша мінсіз малдың қаны төгілді. Адам құрбандық шалған әр кезде Құдайдан кешірім сұрайтын, және адамның орнына сол мал өлетін. Адамның күнәләре тек қан төгу арқылы ғана кешіріле алады. Бірақ уақыт өте адамдар күнәләр үшін өкінбей, жай салт дәстүр ретінде ғана құрбандық шалатын болды. Сонда Құдай, мәнсіз құрбандықтарың маған керек емес деді. Ережелерді ұстанып, құрбандықтар шалу арқылы адамдар өз күшімен Құдайға жақындай алмайтынын түсінді. Онда не істеуге болады? Құдай ие адамзатты әлі де қатты жақсы көрді. Сондықтан Құдай адамдарға онымен қарым-қатынастарын қалпына келтіруге жол салу үшін дер кезінде Мәсіхті жіберді. Мәсіх деген кім? Мәсіх Құдайдың жалғыз рухани ұлы. Мәсіх тамаша ұстаз да болған. Адамдар Мәсіхтің айтқанын қуана тыңдайтын, өйткені ол Құдайға қалай жақындауға болатыны жөнінде тәлім беретін. Сонымен бірге Мәсіх ғажайып кереметтер жасайтын. Бір күні көп адам Мәсіхке келіп, күні бойы оның тәлімін тыңдады. Адамдар ашыққандықтан, Мәсіх 5 күлше нан мен 2 балықты алып, шүкірлік етті. Сосын ол нан мен балықты адамдарға үлестіре бастады. Сол күні 5000 адам тамақтанып тойды. Мәсіх Исаның құдіреті біздің де мұқтаждығымызды қамтамасыз етуге жеткілікті. Тағы бір кезде Мәсіх шәкірттерімен бірге үлкен бір көлде қайықта болған еді. Ол шаршап ұйықтап кетті. Кенеттен сұрапыл дауыл көтерілді. Шәкірттері Мәсіхті оятып, оған «Мырза, құрайтын болдық» деп айғайлады. Мәсіх орнынан тұрып, жел мен көлге былай деп бұйырды. Тына қал, басыл! Дауыл дереу басылып, жым-жырт тыныштық орнады. Мәсіхтің құдіреті табиғаттың күшінен әлде қайда зор.
Олар көлдің арғы жағасына жеткен кезде, құтырынған бір адам қабірлер арасынан шыға келді. Адамның бойында көп жын болып, ол аса қауіпті еді. Мәсіх бұл адамды көргенде оған жаны ашыды. Ол адамның бойындағы жындарға «шығыңдар» деп бұйырды. Жындар дереу шығып кетті де адам сау қалпына келді. Мәсіх Иса жындардан әлде қайда құдіретті. Бір кезде Мәсіхтің жақын досы Елазар ауырып, қайтыс болды. Бірнеше күннен кейін Мәсіх досының қабіріне барды. Ол досының қабіріне жақындап келгенде көзіне жас алды. Мәсіх қабірдің алдына келіп, «Елазар, шық» деп қатты дауыстады. Сонда оның дос тіріліп, қабірден шықты. Демек, Мәсіх Иса өлімге де билік жүргізеді. Мәсіх осының бәрін бізді сүйгендіктен, және Құдайға бет бұрғанымызды қалағандықтан істеді. Мәсіх Иса Құдайдың рухани ұлы. Ол тамаша тәлім беріп, керемет істері жасады. Бұрын соңды өмір сүргендердің ішінде, Мәсіх Иса ғана ешқашан күнә жасаған емес. Жалғыз ол ғана пәк таза болып, ешқандай жаза тартуға тиіс болмады. Өте көп адам Мәсіхті жақсы көрді. Дегенмен кейбір дінбасылар Мәсіхке қызғанышпен қарап, оны тұтқынға алды. Оны сотқа тартып, өлімге бұйырды. Жасақшылар Мәсіхті үлкен айқыш ағашқа жатқызды. Оның қолы мен аяғын айқышқа шегеледі. Мәсіх айқышта керіліп тұрғанда, оның қасиетті қаны жерге тамшылады. Соңында ол, «Енді түгел орындалды» деп дауыстады. Мәсіх адамзат үшін ұсынылған мінсіз, ең соңғы құрбандық болды. Құдай бізді сүйгендіктен, Мәсіхке біздің орнымызда айқышта өлуге жол берді. Мәсіх Иса барлық күнәміздің жазасын тартты. Күнә төгілген қан арқылы ғана кешіріле алады. Сондықтан Мәсіх қанын төгіп, күнәміздің құнын төледі. Мәсіх сол күні жанын қиды. Оның достары денесін айқыштан түсіріп, жартастан үңгіп қазылған қабірге апарып қойды. Бірақ әңгіме осымен бітпейді. Бұдан кейінгі үшінші күні Мәсіх өлімнен тірілді. Ол 40 күн бойы адамдармен кездесіп, олар оның тірі екенін көрді. Осылайша, Мәсіх өзінің Құдайдың рухани ұлы екенін дәлелдеді. Кейін ол көктегі әкесіне қайта оралды. Мәсіх біздің жазамызды өз мойнына алып, бізге Құдай алдына баруға жол ашып берді. Құдайға апаратын жолды бізге жалғыз Мәсіх Иса ғана көрсетеді. Мәсіх жер бетіндегі өмір кезінде мынадай қызық әңгіме айтып берді. Бір жас жігіт әкесіне, «Маған тиістеншімді бөліп беріңізші» депті. Сосын жігіт бір алыс елге кетіп қалады да, сонда азғындық жолға түсіп, ақшасын шаша бастайды. Барлық ақшасы біткен соң, жігіт бір лас жұмысқа жалданады, шошқа бағуға. Бір күні ол ақылға келіп, өзіне былай дейді. Әкемнің қаншама жұмысшылары тамаққа тойып жүргенде, мен мұнда аштан өлетін болдым. Қой, жолға шығып әкеме қайтып барайын да, былай дейін. Әке,
Мен Кудай алдында және сіздің алдыңызда күнә жасадым. Енді ұлыңыз деп аталуға лайық емеспін. Мені жалшыңыздай қабылдасаңыз екен. Сөйтіп ол жолға шығып, әкесіне қайтып барады. Жігіт әлі алыста келе жатқанда, әкесі оны көріп, жүрегі елжіреп кетеді. Әкесі ұлына қарай жүгіріп, жете сала, оны құшақтап, бетінен сүйеді. Ұлы оған, әке, мен Құдай алдында да, сіздің алдыңызда да күнә жасадым. Енді ұлыңыз деп аталуға лайық емеспін дейді. Бірақ әкесі қызметшілеріне, тезірек, ең жақсы шапанда келіп ұлыма жабыңдар. Қолына мөрлі жүзік, аяғына кебіс кигізіңдер. Мал сойып, ішіп жеп, көңіл көтерейік. Өйткені мына ұлым жоғалған еді, табылды. Бәріміз осы жігіт сияқты, әртүрлі күнә жасап, Құдайдан алыстап кеткенбіз. Дегенмен, сол жігіт секілді біз де Құдайға бет бұра аламыз. Бәріміз күнәларымыз үшін Құдайдан кешірім сұрауымыз керек. Сонда ол бізді кешіріп, сүйікті балалары ретінде қабылдайды. Мәсіх, жол, шындық және шынайы өмір менмін. Мен арқылы болмаса, ешкімде әкеге бара алмайды, деді. Сіз Мәсіх арқылы Құдай әкеге жақындағыңыз келе ме? Мәсіх İsa ғана сізді Құдайға апара алады. Бұл үшін өзіңіздің күнәкар екеніңізді Құдайға мойындауыңыз керек. Мәсіхтің барлық күнәларыңызды өз мойнына алып, сіздің орныңызда құрбан болғанына сеніңіз. Құдайдан мені кешіре көр деп өтініңіз. Мәсіхке сенім артыңыз. Ол сізге Құдаймен, әке мен баладай жақын қарым-қатынас жасауға көмектеседі. Бұдан былай Мәсіхке ізгі иеңіз ретінде мойынсыныңыз. Киелі кітапта былай деп жазылған. Құдай адамзатты сондай қатты сүйгендіктен өзінің жалғыз рухани ұлын құрбандыққа берді. Енді оған сенуші әркім жаны тозаққа түспей, мәңгілік өмірге ие болады. Әлгі жас жігіт әкесіне қайтқандай, сіз де Құдайдың алдына келіп, былай деп айта аласыз. О, Құдай! Сен мені жақсы көреді екенсің. Сенің алдыңда жасаған күнәларым үшін кешірім сұраймын. Мәсіх İsa-ның барлық күнәмді өз мойнына алып, құрбан болғанына сенемін. О, Құдай, мені кешіре көр. Бұдан былай Мәсіхке ізгі ием деп қуана мойынсынамын. Маған сыйлаған жаңа өмір үшін саған алғыс айтамын. Құдайға дәл қазір осындай сөздермен сыйына аласыз. Оны шын жүректен өміріңізге қабылдаған болсаңыз, онда мәңгілікке оның рухани баласы боласыз. Құдайдың керемет мейірімі туралы басқалар мен де бөлісіңіз. Құдай сізді де, сіз арқылы басқаларды да өзіне жақындатып, өміріңізді жаңартқысы келеді. Осылайша, бәріңіздің Құдаймен және бір-біріңізбен қатынастарыңыз қалпына келе алады. Осы әңгімені жақындарыңыздың қайсысымен бөліспексіз?